Қостанай облысының Амангелді ауданында көктемгі тасқын 5 бағыттағы жолды бұзып, көлік қозғалысын қиындатқан еді. Кейбір елді мекендерге апталап мүлде қатынас сүзілген. Қазір жолдардың басым бөлігі жөнделді, барлық ауылдармен қатынас орнады. Қалпына келтіру жұмыстары қалай жүріп жатқан жайлы келесі бейне материалда. Мынау жатқан Амангелді мен Үрпектің арасына осыдан 2 жыл бұрын 530 миллион теңгеге төселген асфальттың бір бөлшегі көктемде ағын су оны тұтасымен бұзып әкеп осылай далаға шығарып тастаған. Алапат тасқын тек асфальтты ғана шайып қоймай 16 шақырым жолдың 12 шақырымын тас талқан қып түгел бұзып жоқ қылған. Қазір қайта қалпына келтіру жұмыстар жүріп жатыр. Жол бұзылғанда Үрпектің жұрты 2 аптадан артық уақыт қайықпен қатынады. Судың екпіні қайтқасын жергілікті шаруашылықтар өз күшімен уақытша өткелдер салған. Ал бір ай бұрын мердігер компания жолды қалпына келтіру жұмыстарын бастады. Қазір істеп отыр, жақсы енді, олай қатынас бар. Тек істеп әйтеуір жақсартып жатыр енді. Тас төсейді дейді, мынаның бетіне шүй болып енді. Асфальт енді келесі жыл деді, биыл білмеймін. Бірақ төселгені жақсы ғой, биыл төсесе тіпті жақсы болар еді ондай. Алайда аудан басшылары биыл тек 450 миллион теңгеге шайылып кеткен көтерме жол қайта үйіліп, үстіне қиыршық тас төселеді дейді. Суағар құбырлар салынады. Содан соң сараптама жасалып барып, асфальт төсеу жұмысының жобасы дайындалады. Мұнан бөлек Үрпек қабырға бағытында су шайған 22 шақырым жол қалпына келтірілді. Тасты Байғабыл ауылдарының кіреберістері жөнделді. Содан кейін Степняк ауылында суағар трубасына зақым келді. Оған да енді суағар трубаларын айырбастауға жолды дұрыстап көтеріп, үстіне қиыршық тас төсеуге жобалық смета құжаттары жасалып, экспертизасы алынып, енді қаражат сұрап жатырмыз. Сөйтіп биыл Амангелді ауданында су бұзған жолдар толық қалпына келтірілуі тиіс. Жалпы облыс бойынша 1200 шақырым жол жөнделеді. Бұл мақсатқа бюджеттен 36 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қостанай телеарнасы.